Мемлекет басшысы қорғаныс министрі Руслан Жақсылықовты қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаевқа әскери дайындықтың жай-күйі, Қазақстан армиясының құрылымын жетілдіру, жүргізілген жауынгерлік шаралар жөнінде ақпарат берілді. Генерал-полковник Руслан Жақсылықов былтыр арнайы операциялар күштері құрылғанын, десанттық шабуылдау әскерінің әлеует артып келе жатқанын жеткізді. Сондай-ақ кездесуде қазіргі сын-қатерлер мен қауіптерге байланысты әскердің жауынгерлік әзірлік бағдарламасы қайта қаралды. Кездесу соңында президент әскери қызметшілер өмір мен денсаулығын сақтау, әскери ортадағы моральдық психологиялық ахуалды жақсарту маңызды екенін атап өтті. Сондай-ақ министрлікке еліміздің қорғаныс қабілетін одан әрі арттыру, әскери қызметке шақырудың көктемгі науқанын сапалы ұйымдастыру жөнінде бірқатар тапсырма жүктелді.